Назарларыңызда жаңалықтар. Ассалому алейкум. Студияда Жамбыл Зинолла. Және әртесім сурда аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Сенат депутаттары жәбірленушілерге зиянды өтеу қоры туралы заң жобасын бірінші оқылымда қарады. Бұл негізінен қылмысты құқық бұзушылықтар кезінде зардап шеккен азаматтарға өтемақы төлеуге қатысты. Құжат арқылы оны құқықтық әлеуметтік және ұйымдастырушылық тұрғыда реттеу көзделген. Атап айтсақ, жерлеу, емдеу, айықтыру және басқа да шығынды шараларға байланысты материалдық ауыртпалықтарды азайту. Бұл сенаттың осы жылғы соңғы жалпы отырысы. Бүгінгі күн тәртібі де ауқымды болды. Депутаттар тұтас 7 заң жобасын талқылады. Арасында өтемақыдан бөлек мемлекеттік аудит, шетелдермен стратегиялық әріптестік жөніндегі келісімдер де бар. Ақтөбеде бүгін 2 жаңа мектеп ғимараты пайдалануға берілді. Жалпы биылғы жыл басынан өңірде 13 оқу ордасы салынған. Жаңа жыл қарсаңында ашылған мектептің бірі Ақшат ауылында болса, екіншісі облыс орталығының Болашақ ауданындағы 300 орындық жаңа мектеп. Салтанатты жиында өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожинда бар. Мансұр, жаңа мектептегі алғашқы қоңырау соғылды ма? Қайырлы күн, Жамбыл, армысыз Астана. Бірер минут бұрын ғана жаңа білім ордасының есігі айқара ашылып, алғашқы қоңырау соғылып үлгерді. Астана уақытымен күндізгі 12-ге белгіленген жиынға жергілікті тұрғындар ертемен жиналды. Халықтың көптен күткен арманы жаңа жылдың алдында орындалып отыр. 300 орындық білім ордасы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған. Ел қазынасынан 800 миллион теңге бөлінді. Осыдан 10 жыл бұрын бой көтерген Болашақ шағын ауданында бүгінде 16 мыңнан астам тұрғын бар. Бұған дейін жергілікті бүлдіршіндер көршілес аудандарда орналасқан мектептерге қатынап оқитын болатын. Сәйкесінше үш ауысыммен білім алуға мәжбүр болып жүр. Енді бұл мәселе Болашақтың оқушылары үшін түбегейлі жойылды. Су жаңа мектепте спорт залы, асхана мен кітапхана, химия мен физика кабинеттері де жабдықталған. Мемлекеттік бағдарламалардың игілігі мектептердегі орын тапшылығын азайтуда. Қазіргі таңда 13 үш ауысымдық мектеп бар қаламызда. Сол 13 үш ауысымдық мектептің жою мақсатында біздің қаламызда қарқынды құрылыстар жүріп жатыр. Ақшат елді мекенінде мектеп ашылып, 45-ші және 49-ші мектептердің үш ауысымдық кезеңі жойылды. Болашақ мөлтек ауданында 56-ші мектептің үш ауысымдық және 12-ші мектептің үш ауысымдық жойылды. Биыл өңірде 31 мектептің құрылысы басталған болатын, бюджеттен 34 миллиард теңге бөлінді. Оның 13-і пайдалануға беріліп, оқушылар білім алуда. Мәртөк ауданының Родниковка ауылында тағы бір жаңа оқу ордасының құрылысы жақын арада аяқталуы тиіс. Облыстық білім басқармасы тағы 7 мектептің жобалық сметалық құжаттарына қосымша қаражат бөлінген деген хабарлады. Ал құрылыс жұмыстары келер жылы басталуы тиіс. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жамбыл, сөз кезегі өзіңізде. Мансұр, рахмет, осы игілікті іс жаңа жылда да жалғасын тапсын дейміз. Мереке құтты болсын. Жалпы ел аумағында егемендік жылдары 1400 мектеп салынды. Онда дәріс алатын білімді балалар қатарды артып келеді. Себебі жаңартылған стандарт бойынша білім беру сапасы жетілдірілген. Бұл ретте дамыған мемлекеттердің озық тәжірибелеріне сүйендік. Алдағы уақытта мектептер салу ісі әлі де жалғасып, үш ауысыммен оқудан арыламыз. Бұл туралы президент тәуелсіздік дәуірі атты туындысында жазған. Білім беру мекемелерінің материалдық базасын нығайтуда айтарлықтай қадамдар жасалды. 2015 жылдың өзінде-ақ 100-ден астам мектеп ашылды. 2018 жылға қарай апатты жағдайдағы және үш ауысымда оқитын мектептер түгел жоғалады. Тұтастай алғанда тәуелсіздік жылдарында 1,4 мың мектеп салынды. Бірінші қаңтардан бастап Қазақстан Республикасындағы кедендік реттеу туралы жаңа кеден кодексі күшіне енеді. Кодекстің негізгі новелласы электрондық кедендік декларациялаудың басымдылығы. Енді қағаз түріндегі декларациялау тек апаттық жағдайларда жүзеге асырылады. Сонымен қатар кедендік рәсімдерді оңайлатуға, уақыттық және қаржылық шығындарды төмендетуге және сыртқы экономикалық қызметті жүргізудің либералды шарттарын орнатуға тиімді. Еуразиялық экономикалық комиссияның алдында Еуразиялық экономикалық одақтың жаңа кеден кодексі әзірленген. Негізгі мақсат бизнеске әкімшілік жүктемені азайту. Еуразиялық экономикалық одақтың кеден кодексі туралы шартқа ағымдағы жылғы 11 сәуірде қол қойылды. Бүгінде шарт барлық Еуразиялық экономикалық одақтың тараптары ратификациялады. И жаңа кеден кодексі 2018 жылғы 1 қаңтардан бастап күшіне енеді.
Енді шетелден бірер ақпар. Йеменнің Хадейда портына көмектеген 5 кеме келіп жетті. Оларда шамамен 50 мың тонна жанармай бар. Бұл туралы Сауд Арабиясы басқаратын коалицияның өкілі мәлімдеді. Бұған дейін ресми Эр-Рияд Йеменнің құрлық, әуе және су жолдарының барлығын жауып тастаған. Өйткені мұндағы бүлікші хуситтер Сауд Арабиясын зымыранмен атқылады. Коалиция өкілдерінің пайымдауынша бүлікшілерге зымыранды Иран жеткізіп береді. Ал шекараны жабу сол қару жолдарын кесуге бағытталған. Айта кетейік, Йеменде 7 миллион адам ашаршылықтың азағы алдында тұр. 900 мың тұрғын тырысқақ дертіне шалдыққан. Шекара шегенделіп, сырттан келетін көмек кешіккеннен кейін жергілікті жұрттың жағдайы ауырлады. Іле шала Біріккен ұлттар ұйымы коалициядан гуманитарлық көмектің келуіне жол ашуын талап етті. Мәліметтерге қарағанда елге келетін азық түлік пен дәрі-дәрмектің 80% дәл осы Хадейда порты арқылы кіреді екен. Коалиция басшылығы кеңесе келіп, Хадейда портын ашты. Алайда тек гуманитарлық көмек пен жанар жағармай өткізеді. Йемен тұрғындарына қажетті азық түлік және медициналық көмекті дер кезінде жеткізу үшін бар мүмкіндікті жасаймыз. Ал Боливияда дәрігерлер ереуілге шығып, полиция қызметкерлерімен қақтығысты. Адам өміріне араша түсетін аққалатылар билік әзірлеген заң жобасына наразы. Жаңа құжат бойынша енді дәрігерлер тексеру немесе ем-дом кезінде қателік жіберсе 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Дегенмен дәрігерлер бұл ережеге қарсы шығып, емхана мен ауруханалардағы құрылғыларды жаңалап, үкіметтен жұмысқа жайлы жағдай жасауын талап етті. Олардың наразылыққа шығып, шулағанына бір айдан асып кетті. Ереуілдер Санта Крус де ла Сьерра және ел астанасы Ла-Пас қаласында өткен. Жиылған топты тарқату үшін полиция көз жасаурататын газ пайдаланды, сондықтан амал таусылған дәрігерлер аштық жариялап жатыр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Боливияда медицина саласына бөлінетін қаржаз, сондықтан елді мекендердегі ауруханалар жабылып жатыр. Тіпті кейбір ауылдарда тек алғашқы медициналық көмек көрсететін бөлімшелер ғана қалған. Бұл масқара, мұндай жағдай елімізде бұрын соңды болған емес. Біз үкіметке өз пікірімізді ашық айтып отырмыз, ал олар бізді арандатып жатыр. Ақмола облысының Щучинск қаласындағы жылу қазандықтарының бірі жарылып, от жағушы қаза тапты. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі хабарлайды. Оқыс оқиға кеше түсте болған. Жарылыс салдарынан жылу қазандығының ғимаратының төбесі мен бір жақ қабырғасы опырылып түскен. Нысанда негізі осыдан 4-5 жыл бұрын орнатылған 3 қазандық бар екен, бірақ барлығы да жылу маусымына дайын болған. Аталған жылу қазандығы Щучинск қаласындағы 40 пәтері бар 5 тұрғын үймен қоса тағы бірнеше өндірістік нысандарға жылу таратады. Ал қазір жарылыстың нақты неден шыққаны тексеріліп, жылу беруді қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта авария құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Электр котелді әкеледі, кешке жақын қарай үйлерге жылу береді. Ал қызылордалық құтқарушылар жолда абай болуға шақырады. Жаңбырдан кейінгі ызғар қала аудан аралық тас жолдарды көктайғаққа айналдырды. Әсіресе солтүстік қазалы арал аудандарында айнадай жылтыр трасса бойында жолдан шығып кету деректері жиілеп тұр. Мәселен, арал маңындағы сексеуіл кентінің тұсында Өзбекстан азаматы қар құрсауында қалып қойған. Сондай-ақ қазалыға жетпей шетелдік жүк көлігі жолдан шығып кеткен. Жуық арада жол үстіндегі мұздың еріп, көз байлаған тұманның сейілер түрі жоқ. Сондықтан төтенше жағдай қызметінің мамандары алыс сапарға шыққанда сақтық шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Батыс Еуропа, Батыс Қытай трассасы бізде ашық. Сонымен қатар Қызылорда, Павлодар, Успенка, Россия Федерациясының трассасы ашық. Қазір жолдар жабылған жоқ. Дегенмен де алыс жолға, алыс сапарға шығатын кезде жанар жағармайларыңыз және жылы киімдеріңіз ол міндетті түрде болу керек және азық-түлік болу керек. Дәл қазір тікелей эфирге білу маңызды бағдарламасы сұранып тұр. Бүгінгі тақырып мектептерді қаржыландыру жүйесі жайында болмақ. Студия қонағы Айнұр Жұмағалиқызы Қабыланова, қаржы орталығы акционерлік қоғамы білім беруді мемлекеттік қаржыландыру жүйесін дамыту департаментінің директоры. Хабарды әріптесім Руслан Оспан жүргізеді. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.